Қазгидромет синоптиктері елімізде 6-шы, 7-шы және 8-шы маусымда ауа райы қандай болатын жариялады. Қазақстанның оңтүстігінде аптап ыстық болады, дейді мамандар. Синоптиктердің мәліметінше алдағы күндері Қазақстанның басым бөлігінде ауа райы тұрақсыз болады, көптеген облыстарда жаңбыр жауады. 7-ші, 8-ші маусымда солтүстікте, 7-ші маусымда орталықта, 8-ші маусымда республиканың шығысында күн күркіреп, екпінді жел соғады. Солтүстікте, батыста, орталықта, шығыста бұршақ жауады. Елдің оңтүстігінде күндіз 35-40 градусқа дейін, оңтүстік шығыста 35-40 градусқа дейін қатты ыстық күтіледі. Еліміздің батысында 6-ші, 7-ші маусымда күндіз 30-38 градус, 8-ші маусымдан бастап 25-30 градус. Республиканың солтүстігінде, солтүстік батысында және орталығында күндіз 22-30-25 градусқа дейін аздап төмендейді, делінген хабарламада.